Номер 120 Бауыржан Момышұлы атындағы жалпы орта білім беретін мектебінің 8-ші Ә сынып оқушысы Мұхтархан Іңкәр. Мұқағали Мақатаев. Аққулар ұйықтағанда. Өзенде жоқ сыймаған арнасына, жылға да жоқ даламен жалғасуға, тастан тұнған жаңбырдың тамшысындай, қалай біткен мына көл тау басына. Мөлдірейді қарайды қарға шыңға, жалғыздықтан жамандық бар ма сірә. Қаншаға сүрөтті екен қанша заман, қанша ұрпақ кетті екен қанша адам. Қанша шырша өсті екен құлады екен, жетім көлге қараудан шаршамаған, жетім көлден су ішкен қанша марал. Қанша киік қалды екен сайсалада, қанатынан үзіліп ән самыға. Қанша қу кетті екен аңсаған ән, ортаймаған жетім көл толмағанда, болған өмір ұқсайды болмағанға. Сызат та жоқ бетінде, сызық та жоқ, айдынына аққу қонбағанға. Қызғыштары тұлқулап қорлағанға, сорлағанға ұқсайды сорлағанға. Шірейгелер айдынын қорғағанда, көк құтандар қанатын қомдағанда. Бөдене аққулар оралғанда, айдын көлдің иесі жол алғанда. Жетсіп бір жетім көл қалушы еді-ау, тынушы еді-ау теңселген қарорманда. Таянғанда аққулар қонар маңға, басушы еді-ау байызын бар арманда. Қанатынан аққудың балапандап, ән шағын сымбылдап таң атарда. Сүйінші бер дегендей бір толқысып, сыбырлайтын жетім көл Алатауға. Тына қалып бұлбұл да жағатылды, қарайтұғын айдынға ақ отауға. Таң мен күннің арасы таянғанда, таудың басы алаумен боялғанда. Тірелетін таудағы бар тіршілік қанатынан аққудың оянған ба. Көмейінде тәтті үні бұлай қалып, жағаталда жас бұлбұл тұр ойналып. Жетті аққулар түгендеп жетім көлін, жағалауда ұшып жүр шыр айналып. Бірден көлге қонбайды құлай барып, сондай тұғын аққулар сондай тұғын, асығыстық оларда болмай тұғын. Қомағай көк құтандар секілденіп жап беріп жағаға кеп қонбай тұғын. Сондай тұғын аққулар сондай тұғын, ақ мүсін айдынға кеп орнай тұғын. Әлдилеп ақ төсінде бермейтін ақ айдын ақ мүсінін тербей тұғын. Бұл көлге мылтық атқан саятшы емес, тіржан аяқ басып келмей тұғын. Аққулар аман есен қайтқанынша суына жетім көлдің шөлдей тұғын. Суымен сырқаттарын емдей тұғын. Ұрпақтан ұрпақ алып жалықпастан, сондай бір дәстүр барды қалыптасқан. Заманнан заман өткен жаңарған жұрт аққуын айдын көлін алыппастан, дәстүрін атамаған анық басқан. Сондай бір дәстүр барды жарық шашқан, бір ұрпаққа алып қашқан. Қайсы бір ай қиын қыстау күндерде, шойылтып түсті дағы қайғым берге. Алаңсыз аққуымды атпасын деп жатқада дастарханды жайдым төрге. Аққулар ұйықтағанда айдын көлде. Оралмады аққулар осы маңға, жылдар өтті байғұстар шошынған бар. Жетім көл жетімсіреп қала берді арман ай аққуымен қоса.